рахман рахим ассалаумағалейкум аға иә армысыздар жамағат ассалаумағалейкум құрметті көрермен бүгін 18 сегізінші мамыр 2019 мың жыл қазір ораза өтіп жатыр бірінші тақырып сол оразадан бастайық деп отыр аға енді түрімді көріп біреулер айтып жатқан шығар сақалды болып кетті ма деп сол бір ораза уақытында негізі адам өзінің бір рухани деңгейге көтерілу керек қой деп ойлаймын бір мен қазір мысалы не істеп жүрмін құранды қайтадан оқып жатырмын бес уақыт намазын түгендеп жүрмін және сақал жүрейін деп көргенмін сол шақар жіберіп жатырмын аға кейде мен сізге келгенде оразамын дейсіз бірақ ораза уақыт емес неге сіз сондай көп ораза ұстайсыз және де біздің әңгімеміз сол оразаның төңірегінде болсын аға енді мынау ораза жалпы ислам ислам бойынша енді жамағатқа ортақ парыз ғой парыз деген не енді біз парыз дегенді ойлаймыз біз енді осы ол алла тағаланың енді бізге міндеттегені соны міндетті түрде орындау керек деп айналып келгенде бұны ол парыз деген нәрсе қандай алла тағаланың үкімдері түсін осы ол өзіміз үшін керек нәрсен осындай алла тағала парыз қығанда ол алла тағалаға керек емес ол бізге керек соны ол, ол, кезінде мұса пайғамбарымыз осы парыз туралы сұраған сонда алла тағаладан хабар келген ғой ол кезде енді дейді құдай дейді енді құдайдан құдайдан хабар келген мұса сен мен үшін не істеп жатрсың деген да мен үшіно раббым мен сен үшін намаз оқимын деп жоқ ол үшін өзің үшін депті енді намаз оқу деген ол парыз ғой енді мен сен үшін жаңағы жалбарынамын тілек тілеймін дұға і ол сен өзшін өйткені намаздың нәтижесі адам өзі мына жуыну яғни өрісіңді тазарту Соны so, дұға тана тіл көздерден мұна айтқандай әртүрлі сөздерден соны осы дұға құдайға жалбарынып біз өзіміз өрісімізді тазартып отырамыз ана мысық өйтіп өзін сипап жуынады да ғой осы сияқты біз енді мысық сияқты болымыз ол дұға тілегіміз көркем сөз айту жалбарыну тәубеге келу бұлардың бәрі не үшін ол өзіміз үшін сосын боса пайғамбарымыз ойланып қалып айтты та, о алла тағала онда мен сен үшін ораза ұстап жатырмын деген сенің ризалығың үшін де сонда құдайдан айтты ол да өзің үшін депті да өйткені ораза деген былай жылына біз енді ол кездерде мына христиандар да бар ғой енді жылына бір рет өздерінің жаңа дейді өздерін, жаңағы қосын, осындай бар тамақпен шектелу бар бұл біздер үшін біз өзіміз мысалы жұма сайын біз міндетті түрде есеп беруге барамыз яғни біз жұмаға барған кезде біз сол жердегі жамағатпенен біргіп біздің барлық тілектеріміз ниетімізді алла тағала қабыл қылады жұмада яғни сен бір алла тағала бір тұтас тілектерді қабыл қылушы деген яғни жетінің бір жетінің осы тазалану сол есеп беру күні сол жұма болады сонан кейінгі жылдың енді енді жылына бір рет енді біз жұма жасай алмаймыз ғой пәл оны әйтпесе өзгертіп алу мүмкін пәлен күні ол жылына есеп беретін күн деп ы мына христиандарда бар есеп беретін күн мынауы жиналып алып мынау шырақ жағады мынау отты күтеді осындай осындай әр енді әр халықтың өзінің осындай бір белгілері бар ғой енді ол да алланың берген құдіреті ғой яғни алланың құдіретінен табыну сондықтан бұл да бізге түсірген алланың құдіреті рамазан айын деп белгілеп және оны хижрағы көшіріп қойған айдан айға он күн сайын ауысып отырады яғни біздің бүкіл жылдық осылай қарап отырсаң сол он күн он күннен ауысып отырып бүкіл мына жылды бір цикл айналып шығады да он күнменен тазарып шығады он деген көктік сан ғой яғни біз үм, келесі ә, деп, енді он күн тағы шегереміз сөйтіп сүйт сөйтіп ыламыз да жағни жылына біз бір рет есеп береміз айналып келгенде алла тағаланың алдында біз ораза ұстау дегенді ойлаймыз да я біз енді бір осы алла тағалаға осы біздің құлшылығымыз жақсын деп деп жаң, жоқ біз есеп береміз яғни ораза айында алла тағала бізден бұна бүкіл рухани дәрежелерімізді мына қуаттарымызды алмасу болады алмасы оған кезде ораза айында міндетті түрде нұр кіреді сол нұр тіркірген кезде сен сол бір жылғы бойыңғы тазалған құлшылығың жұмаң барлық амалдарың сол бір жылғы бойы нәтижеленеді яғни айтқанда Құр. сенің ішіңдегі қаншалықты ә, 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 таза болса сен соншалықты нұр аласың сен қаншалықты ен ішің былғанса соншалықты сен енді жоғалтасың яғни айтқанда бұны інжілде ә, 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 айтқан ә, сендердің сол уақытта ол кезде інжілде ораза туралы да айтып кеткен бірақ астары сөзді. алла тағала деген иә раббымыз құдай сен мына кімде қанша болса соншалықты береді кімде жоқ болса онда мүлде алып қояды деген онда кімде жоқ болса деген не мысалы бізде ғылым дәні сол нұрдың негіз ғалымы ғой ғылымның дәнін бізде қаншалықты біз өсірдік бақшамызды бой өрісімізді соған байланысты алла тағала бізге өлшеп нұрын береді нұрын бергенде оны біз енді ойлаймыз енді е алла тағала біздің әр, әр қайсымызға өлшеп өн, сөйтіп өн, першелерін өн, арқылыш беріп отырады екен жоқ ол біздің ортақ мінекей қазір мысалы қазақстанда сен мен, сен сопы бол сен тақуа бол сен қалай жүр ол алла тағала міне нұрды жердің бетіне түсірді мына ораза айының нұры енді солн нұр, нұрға байланысты біздің өзіміздің әруақтарымыз бар мысалы сол біздің әруақтарымыз күзетшілеріміз сендердің алдарың арттарыңнан күзетшілер қоямын деген құран ескерткен мен сендерге күзет қарауыл емеспін деген сендерді қарауылдамаймын деген енді сол нұр келді ол нұр деген не ол періштелермен айналып келеді біз ойлаймыз ал, алла тағала періште түсіреді дегенде періште бөлек нұр бөлек деп ойлаймыз ба п иә періште деген нұрдан жаратылған бейне ғой ертең біз осы нұрды алып алып бізде періштеге айналамыз түбінде жәннатқа кіргенде періштеге айналып кіресің дәреге иә сол енді жәннаттық періштелер ғой біздің ата аналарымыз өмірде өткен әулие әмилер алланың достары осылар періштелер ғой олар қанатты періштелер бәрі емес бірақ бар ғой қанатты періштелер олар сол өзіне ған, бәрі емес болғанда енді жәннаттықтың бәрі періштелер Ә жәннатқа кіргендің бәрі періште болып кіреді бірақ оның жәннаттың өзінің дәрежесі бар екі қанатты дейді мысалы әзірейіл жәбірейіл бәрі осылар періштелер қанатты болады да ең жоғарғы қанатты алла тағала періштелердің періштесі алла тағала алланың өзінің сипаты ғой жеті қанатты Сонан кейінгі жеті қанатты мұхаммед пайғамбарымыздың періштелігі жеті қанатты болады енді жеті қанат деген ол жеті жанмен байланысты ғой жеті жанын толық өсірген мұхаммед пайғамбарымыз Сон мен бірге солар сол періштелермен бізге нұр келет. нұр келеді да енді ол жоғарғы дәрежелер әу алланың достары ғой біздің сол әруақтарымызбен байланысқа түсу арқылы бізге сол өлшемді нұр беріледі енді қазір енді мынау тұрған жалаңаш жүр анау алла оның тағдырына жазды жақсылықты өмір жазды соған байланысты әрбір жылына берілетін әрбір айына әр, әр өзің нұры бар яғни мөлшері сенің мысалы асында көлігің бар сен көлігіңе сол белгілі бір жылына бір жүретін шақырымың бар соған байланысты сен құйылатын бензинің бар есептеп қойдың көрдің бе, есептеп қойдың бірақ сен сол бензиніңді құятын бензиніңді мысалы сен бір тонна бензин құятын болсаң сен соны көбірек жүрдің да сен оны таусып қойдың көрдің ба сол сияқты тауысып қойдың енді саған ол нұр берілмейді яғни бензин берілмейді лимит таусылды осы нұр да осындай да адам лимитті. егер де сен соның бәрін жалаңаш жүрдің арам жедің сен алланың берген нұрын тауысып қойдың саған енді нұр берілмейді болды бірақ енді осындай нұр берілмегеннен сен ондай жағдайда енді қыспаққа түсесің ғой сен өлуің керек сен өмір жасың қысқаруың керек көрдің ба соны бұлай, деген. алла тағала былай деген кәпірлер аузымен алланың нұрын өшіруге тырысады алла сонда нұрын тамамдайды деген енді осыған бұл ораза айында берілетін біздің мына тағдырымызға байланысты демес. бұл жалпыға ортақ алланың сыйы міне сондықтан ораза парыз болады яғни парыз деген біз алланың қосымша беретін сыйларын сыйларын алу үшін алла өз міндеттеген да әйтпесе біз пендеміз ғой Үм. алла бізге қосымша сый береді деген ешқашан сы сондықтан сен намаз оқуың парыз ба ол алла сен намаз оқуың арқылы қосымша сый береді ол сенің тағдырыңнан бөлек біз қазір осыны біз соны тағдырға кіргізіп жібергенбіз да міне мен намаз оқушын үшін, жоқ сен тағдырың сен адам болып өмір үшін жазылады сен тағдырың сен намаз оқу үшін сен ораза ұстау үшін сен жаңағы осындай құлшылық жасау үшін жазылмайды тағдырың сенің сен адам болып өмір сүріп ұрпақ келіп, осы мынау жер бетіндегі таза ұстап дамыту үшін жазылады да міне міне ол сәждең сенің тағдырың енді сол сен тағдырыңа алла тағала енді неге сыйын берген ақылды берген ақылың не үшін енді ақылыңа сол енді ақылыңды дамыту үшін дінді түсірген енді сен ақылыңмен дінді тауып сен өзіңе дін арқылы қажет қосымша сыйыңды аласың осылай біз бұны ол даму өдісі. егерде біз бізге тек осы тағдырымыз ғана өмір сүретін болсақ біз енді ол ешқашан даму болмайды сондықтан мына дамудың бәрі енді құдайсыз қорай сынбайды деген нәрсенің өзі осыдан пайда болады да біздің бүкіл қазір өркениетіміз даму білім ғылым барлығы да ол алланың сыйымен болады алла бізге сонда заманға тағдыр жазып қояды мына заманға біз келдік пе бі? біз енді осы заманда белгілі бір меңгеретін мына өнеркәсіптік ғылымдық білімдік ілімдік біздің алланың жазған тағдыры бар ол қосымша енді соны біздің арамыздан кім озық шығады солар меңгереді кім оны меңгергісі келмейді ол сол өзінің тағдырына лайықты сыйын өмірін алады да өмірін тауысады да дәм үі да кетеді осындай енді сол оразада енді сый берілді ол сый маған берілді саған да екеумізде бір бірақ ол екеумізге екі түрлі әсер береді көрдің ба енді бір жағынан сенің тұрған енді сен қазір әруаққа жалғандың әруаққа жалғанғаннан кейін сенде енді қорғаның бар енді маған берілгендей нұр саған да келіп тұр ғой бірақ сенің әруақтарың онан бас көбінен саған керегін ғана береді өйткені сен қазір мысалы тойға бардың бұл құдайдың дастарханы ғой да қазір құдайдың тойға бардыңда сен ана әртүрлі тағамдарды қызығып жей бердің жей бердің сен оны қорыта алмайсың гүпті боласың ауырасың сондықтан сен ауырмас үшін алла тағала осылай мінекей әділеттің ол әруақтарын тағайындап қойған өзің әруағыңа сенің әруағың бас тартады алла тағала маған керек жоқ бұл менің ана құ, құлым мені көтере алмайды дейді да саған керегін ғана береді міне сондықтан біз біз біріншіден өзіміздің ата баба әруағына мұқтаж екеніміз осыдан көрінеді да яғни біздің ата бабамыз әруақтарының жәннатқа кіріп бізге қорғап алламен мен ортада байланысшы елшілікте тұруыға біз біз мұқтажбыз пенделер көрдің ба сондықтан өлі риза болмайды тірі баймайды деп қазақта осыны ғылым бекітіп кеткен да міне өлі риза болмай себебі біз енді қазір енді масхабтар ғой оны терістеп алғанда өлілер бізге риза болу керек дейді да біз құран оқығанымыз ол оларға солар риза болсын дейді да өйткені мен ол құран оқып отырмын ғой мен намаз оқып отырмын дейді да сол үшін дейді жоқ сол үшін мен ата анам үшін қажылыққа барып жүрмін дейді сенің қажылығың да бәрінде ол сенің ата үшін қажеті жоқ сенің қынқайды? қалайда сенің мына өзіңнің ата баба әруақ тағдырыңа сәйкес деген ата бабаның кәсібін ата бабаның берген жүктерін тазартуың керек кейбіреулер жалаңаш жүр онда деме жоқ енді оған бірақ нұр беріледі ғой бірақ оның күзетші жоқ ол сол кеген нұр кіреді ол ішіне енетті, ішін бәрін өртейді ішінде тұрған нәрселердің бәрін ол ауруға ауруға бейнеледі басқа нет қосында күйдіріп жандырады да енді оның солай өмір жасы оның шамалда болса қосылады аурудың өзі алланың берген сыйы мінекей қазақтар бар ақтан аят бер дейді ол деген үн біздің жаратылыста тұр аңда тұр табиғатта тұр осылардың бәрі алланың кітабы бұл соның біз ішінен үнін тануымыз керек не айтып тұр алла бізге міне осы жануар арқылы не беріп тұр табиғатта жаздың күні осы кеше мына қар жауып жатыр тарбағатайда мынау ақтөбеде осыдан алла бізге нені ескертіп жатыр дағыстанда су деген алып кәдімгі қойларды машинелер ұшырып кетіп жатыр Осын не айтып тұр дегенді жағдайдың сол сияқты қазіргі жағдай табиғатқа қарап отырып жегенді жиырма алтысы күн жиырма жетісі күні түнде халық бақылайтын болса тып тыныш болады ешқандай бір кішкентай ғана бір самал соғып тұрады да осындай түн деген жұлдыз жарқырап тұрады сондай мамыржай болады бұл не қадір түні деген осы мінекей тыныштық түні екінші енді 27 жетісінен жиырма сегізі күні масхабшылар ұстанады ол күндер жел тұруы мүмкін ол күндер жаңбыр жауы мүмкін ол күнде табиғаттың өзі құбылысы бұзылуы мүмкін яғни бұл не болып яғни бұл масхабшылардың ұстанған оразасы дұрыс емес енді осыдан кейін кеіп құранға келіп де кімді алла адастырса оны тура жолға салу жоқ деп олар тура тұр жо, жолда емес деген ашық белгі де енді осының қарапайым ғана осы оразамен сондай енді жылдың құлшылығымен болатын болса қалған оның жұмасында да күнделікті намазында да бәрінде қателік бар деген сөз ғой мысалы бір жылдық нәтижесі ғой бұл жылдық есеп беруде егерде сонда қателік жіберетін болса қалғанының бәрінде қателік бар деген сөз біздің бізге келіп жатқан ақпарат бойынша ораза айында өзінің алланың қабары артады шындық сол шындық бойынша қазір бізде көптеген мағлұматта келіп батыр. яғни yani, ол зікірменен бекиді оразаның зікірі бөлік, әрбір әрбір, әрбір күннің зікірі бөлек енді соның болн не нәрсеңде алла есепшілердің ең жүрі барының өлшемі бар деп алла тағала ол неге ол уақытпен өлшенеді сол уақыттан барып қарайды мінекей қазір біз ең уақыт енді уақыт туралы айттық қой енді енді сол уақыттың ішінде өзінің отыз күннің тарауық намазы болады осы тарауық намаздың өзін қазір қазір мешітке барып зүлжалә деп өлең айтады бәрі кезінде пайғамбарымыз ескерткен алла саңырау емес соқыр емес сене неге айқайлайсыңдар дегенде біз мешітке сосын құран өлең емес деген біз мешітке тыныштық деген бір өлілер деген тыныштық қой үнсіз тіл біз үнсіз тілменен оңаша тілдесудің орнына біз қазір тарауықты алатты, кәзі қазір халықтың бәрін сондай кәдімгі жындандырып жатыр ана сен айқайлағаннан кейін дыбыс арқылы жалғану бар үн арқылы жалғану бар біз дыбыс арқылы жындық қуат жалғанамыз осындай жағдай міне мен алғаш кезден бастап қанша осы 10-15 жылдан бер жазып келе жатырмын бірінші уақытта мен де сол масқапшыларға осы сендім қашан осы алладан аят түсіп мұхаммед пайғамбарымыздан бізден алланың елшісінен маған аманат түсті менің малым түгенде сүннет түгенде деген Сонан кейін барып тексере бастадым сосын барып қолым мешітке осы алғашқы бірінші жыл барған кезде менің аа жауырыным біртүрлі шаншып бір түрлі, шаншы түрлі болды да бар бәрі белгі түсе бастады мазам кетті бұл неге бетті? дедім да де, бірақ жұртпен бірге мен айқайламасам да іштей қосылып отырдым ә, зікірге сөйттім де сосын осында бір мән бар ау дедім да алла тағаладан сұрадым е алла тағала маған көрсет дедім маған үйде оқы деді қалай оқимын деген кезде маған сол тарауық намазын үйде жиырма рәкатпенен сосын әрбір төрт төрт сәждеден кейін төрттен кейін міндетті түрде құнт дұғасын дауыстап оқы деді осылай мен тыныштықпен оқитын болдым да сөйтіп бар бәрін үйреттік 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 кейіннен мынандай жағдай болды содан біздің енді біраз шәкірттеріміз көбісі намазды жақсы көреді сосын мен рұқсат сұрады ортада жатады біз мешітке барып тарау оқысақ қалай болады деді да барыңдар дедім рұқсат дедім да рұқсат педі рұқсат дедім соған қуанып кетті олар енді мен титып тастағанмым ғой қуанып кетті барды барды да келді де ертеңіне үндемеді ей ә, неге тароқа бармайсыңдар бармай ақ қояйықшы дейді да не болып қалды десем бір бірімізден сұрадық мазамыз кетті дейді да бізге а белгі түсті анау омыртқамызы сондай белгі болып біртүрлі жағдай болды дейді да ә дедім енді түсіндіңдер ма деп енді олай болса өздерің жеке оқыңдар деп міне міне қазір осы тарауық намазда да қателік бар оның өзін 29 тоғыз қысқартты және өлең айтып жұрттың уақытын алып бәрі мен жастар деген сол түнмен ұйықтамайды көрдің ба бәр, осының бәрі дінді қиындатпаңдар деген керісінше мазхаб дінді қиындатып жіберді ол үйде тып тыныш оқитын болсаң ақшамды бітір құттан келді тарауық намазынды оқы алла тағаламен сен өзіңмен өзің қалып тілдесетін уақыт қой міне ораза деген осыны жоғалтып алды аян мінекей дұрыс ұйықталмайды енді анадан үйіне жетімдің деген уақыт кетеді ғой дұрыс ұйықтамайды ұйықысамайды таң келеді қазір бар болған үш ақ сағат астанада үш сағаттың ішінде екі орта жүгіртіп қойды да сандалып бұл да ол әбілісің ұрпақтарының осындай несі сонан кейінгі енді қазіргі ораза енді біз мына сайлауға осындай бір ала сапаранға байланыс келіп тұр ғой енді тағы да бұның енді оразаның осындай бір ерекшелік тұр оны кейін жаза береміз айта береміз қазір енді бұл ұзақ әңгіме болып кетеді бұл мына зікір өлшем деген бар енді зікір өлшену керек қазір енді бәрінің өзінің зікірі бар яғни масхабтың өзінің зікірі бар яғни алламен екі зікір деген алламен екі орта байланыс құралы ғой Hmm. ең жоғарғы түсірген зікір зікір арқылы сен айл, алла тағаламен байланысасың яғни алла тағаламен хабарын бірінші ол құранды ескерткен зікірә пайғамбар зікіря пайғамбар ол құжырада дейді өзі арнаулы намаз оқитын орында алла тағаладан сұрады дейді ей «Э, алла тағала мен қартайдым осындай біздің тек ұрпағымыз жоқ қазір мен соны тек жалғастыратын мен ініме ұрпақ берген кезде саған өзіңе беремін деген хабар келді деп мінекей зікір арқылы болды ғой сондай енді болған сенбей менің өзім сүйегім қаусап тұр әйелім менің әйелім кемпір болды ол қалай деген кезде бұның хикметі 3 күн тілі тіліңнен байланып қаласың деді мінеке осы болды. осындай сияқты әр өзінің зікірлері бар енді қазір басқабылардың зікірі бар бұлардың зікірі жан тарауқтан өлең айту мінекей бұлардың зікірі отырып алып мешітке жиналып алақан жайып сұрау міне бес уақытын олар зікір дейді да міне болды міне біздің зікіріміз дейді сосын тағы анау мынаулар бар да бірақ енді тарихатшылардың зікірі бар олардың да өзінше бір оқитын зікірлері бар намазбенен осындай әйтеуір сөйтіп сөйтіп сосын мына яссауи тобы дейді оларда енді әлі арасын жалғасты олар айқайлап ләй илахиля мұхаммад расулеп бір бөлмеге жиналып алады да басын шайқап кәдімгі бәрі кәдімгі жынданады отырып алып дауыстанып сөйтіп олар дейді бізге сол алла біздің айқайласам соған байланыс, хабар кіреді аян түсіреді дейді да аққа жалғанады дейді яғни аққа жалғанатын ай ғой енді біздің зікіріміз мінекей екі мезгіл ақшам таңда біз қазір зікір оқимыз ол құранмен оқылады аятлменен осымен қазір хабар келіп жатыр осы хабар расталып жатыр осы туралы алда тағы айтып кетеміз бөлек тақырып қылып